Шілде айының соңына дейін жұқпалы дертке шалдыққандарға арналған орындар 50%-ға арттырылмақ. Ол үшін өңірдегі барлық медициналық орталықтар пайдаланылатын болады. Бұл жайлы президент Қасым-Жомарт Тоқаев онлайн жиын барысында айтты. Мемлекет басшысының жүктеген міндеттеріне қатысты жергілікті дәрігерлер өз қолдауын білдіруде. Қазақстанда індеттің белең алғанына 4 айдың жүзі болды. Осы уақыт ішінде түрлі шектеулер енгізілді, қаулылар қабылданды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевта бірнеше үндеу жариялады, жиын өткізді. Солардың кезектісі күні кеше Елорда төрінде өткен вирустың таралуына қарсы күрес шаралар жөніндегі кеңес. Отырыста ел президенті бірқатар лауазымды тұлғаны сынның астына алды, тіпті ескерту жасады, сөгіс жариялады. Себеп билік өкілдері тиісті жұмыстарды дер кезінде атқармаған, тиімсіз бастамаларды жүзеге асырған. Биылғы 11 мамырда шектеулер алынғаннан кейін вирустың таралуы 7-есеге өсті. Бұл көп жағдайда бірқатар мемлекеттік органдардың жұмысындағы кемшіліктерге байланысты болып отыр. Мемлекеттік басқару жүйесінің орталық және жергілікті органдары төтенше жағдай режимі тоқтағаннан кейінгі кезеңде тиімді жұмыс істеуге дайын болмағанын атап өту қажет. Ведомствоаралық комиссия өзіне жүктелген міндетті атқаруға шамасы жетпеді. Мұны ашық мойындау керек. Денсаулық сақтау министрлігі орталық және жергілікті билік органдарының жұмысын үйлестіре алмады. Енді не істейміз? Іске білек сыбана кірісіп, індетті ауыздықтауға жет. Ол үшін Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік комиссияға 2 күннің ішінде биылғы наурыз-мамыр айларындағыдай қатаң карантин режимін енгізу мәселесі бойынша ұсыныс әзірлеуді тапсырды. Бұдан өзге де міндеттерді жүктеді. Ал жақында ғана басшысы ауысқан денсаулық сақтау министрлігі мынадай болжаммен ұсыныс әзірлепті. Назар салайық. Егер елде карантин енгізілмесе, тамыздың соңына дейін тәулігіне COVID-19-ды жұқтырғандардың саны 27 мыңға жетіп, ауруханаларда 300 мың орын тапшы болады. Екінші болжам, тұрғындар 2 апталық карантинде отырса, 24 сағатта коронавирусқа шалдығушылар саны 7 мың болады. Ауруханадағы орын дефициті 80 мың болмақ. Үшінші нұсқа, 4 апта карантинде отырсақ, осы кезде тіркелушілер саны 2,5, ал орын жетіспеушілігі 30 мың болады. Жергілікті дәрігерлер адамдар жауапкершілік танытып үйде отырса, үлкенді де кішіні де әуреге салған індетті ауыздықтап қана қоймай жоямыз дейді. Это будет, наверное, правильно. Карантин шараларының күшейтілгені дұрыс деп ойлаймын. Әйтпесе тұрғындар барша елге тараған қауіпті індетке қарамай қонаққа барып той жасап жатыр. Салдарынан науқастар саны да күн сайын көбеюде. Бұлай жалғаса берсе өңіріміздегі ауруханаларда да вирусты жұқтырғандарды жатқызатын орын қалмауы мүмкін. Осы орайда президенттің тағы бір тапсырмасына тоқталайық. Мемлекет басшысы пандемияның екінші толқынын ескере отырып, шілденің соңына дейін жұқпалы дертке шалдыққандарға арналған төсек орындарды 50%-ға арттыруды жүктеді. Бұл үшін өңірлер барлық резервті, соның ішінде жеке және ведомстволық медицина орталықтарын пайдалануы керек. Маржан Қасымбек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.